Майнкрафтта жалғастыратын боламыз. Біз бүгін қалай қылыштарымызды күшейтетін болатынымызды көрсететін боламыз. Ең күшті қап урона 13 урон немесе 12 уронға істейтін боламыз. Қазірден лайктарыңызды басып, арнама тіркеліңіздер. Кейбіреу біледі, кейбіреу білмейді деп білемін. Бірінші біз островта ең соңғысын істейміз. Каменің 13 урондық. Ал мынауды ол қатты ұрсаң ұшып жүреді, ал мынау от. Мына қазір бір нәрсеге тексеретін боламын. Лайктарыңызды басып, арнама тіркеліңіздер. Мен любой нәрсені істеймін. Мысалы, шетелді алайық. Мысалы, шетел. Істеген жоқ. Міне. Көрдіңіздер ме? Ұшып жүреді. Қазір өледі. Немесе өлмей ме? Көрдіңіздер ме? Бірақ удар береміз. Ал садақты от қылатын боламыз. Мысалы, біз қазір күшті қылатын. Осыны істейміз. Сосын осындай, тағы осындай үшеуін аламыз. Қалап алыңыздар, біреуі мощь, соңғысы біреуі отбрасывание деген екіні аламыз. Сосын воспаление дегенді аламыз. Садақты аламыз да. Міне, көрдіңіздер ме? Істелініп отыр. Қазір атып көрейік. Көрдіңіздер ме, достар? От болып шықты. Ал осыны мынауды қазір көрсетемін. Мынауды дәл қалай найзағай істейтін боламыз, модныйды. Осы бізге дәл осы болды ма? Қазір көріп шығайық. Мынау проводникті істейміз. Сосын верность 3-ті аламыз. Сосын тағы бір нәрсе керек. Қазір көрсетемін. Міне, пронзание 3-ті аламыз. Осыны істейсіздер. Бірінші пронзание 3-ті аласыздар. Төртті аламыз. Проводникті істейміз. Қазір қарайсыздар, қазір жаңбыр жауғызу керек. Тек қана жаңбыр. Қандай жаңбыр десеңіздер, грозаны істейсіздер. Көбісі біле ме, білмеймін. Міне, достар, істеліну керек. Бірақ мен анау саудагерге жетуге шығып кеттім. Кішкене алысқа тұрайын. Көрдіңіздер ме, достар? Осындайға айналып кетті. Ал шошқаға істейік. Шошқа не даты? Ұмытқаным. Шошқа зомбиге айналып кетеді. Міне, осылай. Міне, көрдіңіздер ме? Шошқаға айналып кетті. Ал крипер болса, жарылса, қатты жарылатын қарайтын. Немесе бір удар, екі, міне. Сосын ой, тез жүре береді екен, қозғалмай істейші. Жаңадан істей салайын. Міне, көрдіңіздер ме, анандай болып кетеді. Қазір кішкене істейміз. Басынан істейінші. Мынауды көрдіңіздер ме, найзағай болды. Көрдіңіздер ме, әні, әні. Қатты жарылады ғой. Бір жарылса енді неді? Киімімізді қалай защита ететінін көрсететін боламын. Бұл жап-жаңа версия. Жап-жаңа. Бұның версиясы 1.16.50 бір нәрсе. Ой, бұдан емес. Иә, осыдан бүкілінен алып шығу керек. Төрт. Любойынан ала аласыздар. Міне, защита 2, защита 3, защита 4, защита, ой, осыны алайық. Осы қатты қорғанады. Лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер. Және колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Міне, көрдіңіздер ма? Қазір осыны қалай қорғанатынын көрсететін боламын. Алмазный киімнен бір удар мені 100 подписчик жақындап қалдық, сол үшін 100 подписчикке жеткізейік. 13 подписчик қалды, сол үшін лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер. 100 подписчикке жеткізіңіздер, сосын өзіміз дами береміз. Міне, көреміз, кигіземіз. Міне, әдемі көрінді. Тағы бір нәрсе көрсетемін. Мына костяды. Костер қайда? Костер. Костер. Оны қалай алатынымызды көрсететін боламын. Отын, ол үшін бізге костерді табу керек. Қайда еді? Қайда, қайда, қайда? Таппай отырмын. Мен таппай, сіз көретін шығарсыз. Міне. Осыны қазір осындай рапата, күрек керек. Осыны сосын алатын боламыз. Міне, осыны аламыз. Оны көрдіңіздер ма? Пойыз жолға ұқсайды. Сол тағы бір нәрсені көрсетемін. Ол не заты? Бирка не десеңіздер, бирка ол қазір көрсетемін, өзіңіз көресіздер. Бұл емес, міне таптық. Қазір любой, қалаған нәрсеге істей аласыздар. Любой қалаған сөздерді жаза аласыздар. Мен мысалда житель деген сөзді жазамын. Житель. Житель деген сөз жазамын. Житель, міне житель деп өзі шықты. Міне. Енді жительдің жұмыртқасын аламыз. Міне тоже житель. Тез жүгіреді. Ат қоя аласыздар. Мына жақта имя деген сөз шығу керек. Маған шықпай отыр. Кейбіреуіңізге шығатын шығар. Ал басқа версия істелмейді, неме любой, бүкіл, версияға арналған. Және ал бүгінгі, видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Ал енді егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер. Ал бүгінгі болған менің Аңсап Kz каналы. Келесі кездескенше сау болыңыз.